Благодаря тому, что мы в Совете деловых женщин, мы все растем. На меня равняются мои дочки, у меня четверо дочек, на меня равняются мои подруги, мои друзья. Сахнада табысты бизнес-ханымдар, тәжірибелі, білікті іскер әйелдер кәсібін алғаш бастағандарға кеңес беруге дайын. Шымкентте әйелдер кәсіпкерлігінің өңірлік форумы өтті. Форумды қаланың кәсіпкерлер палатасының іскер әйелдер кеңесі ұйымдастырған. Бизнес-форумның 400-ден астам қатысушысы пікірлес адамдардың жетістіктері туралы әңгімелерінің куәсі болды. Кәсіпкер ханымдар бір кездері компанияны нөлден бастап құрған миллиондаған ақша табу үшін қандай қиындықтардан өтуге тура келгенін туралы айтып берді. Бизнес-форумда жергілікті дизайнерлердің киім үлгісі де насихатталды. Модель ретінде Шымкент қаласының табысты кәсіпкер ханымы шықты. Сонымен қатар ісін жаңа бастаған әйел, кәсіпкерлер табысты бизнес ханымдарының өнімдерін өз көздерімен көріп, қаланың іскер әйелдер кеңесінің мүшелерінен кеңестер алды. Шолпанай Досалиева өз ісінің шебері. Кәсіпкердің Калифорниялық құрттарды өсіру бойынша білмейтіні жоқ. Жарты жыл бұрын осы кәсіпті бастағаннан кейін өмірі бірден өзгерді. Шолпанай мамандығы бойынша экономист есепші, және өз бизнесін ашқанға дейін банкте жұмыс істеген. Екі баланың анасы ретінде миллиондаған ақша табуға болатындығын дәлелдеген азаматша. Бірінші менің балам 13 жастағы осы биогумус саласына қызығып, соны қолданып бастады. Қарасам, тексеріп қарасам, анықтап, бұл өте үлкен дүниежүзіндегі сұранысқа қажет өнім екен. Сол үшін мен бұны заңдастыруды, және оны Шымкентте көркейтуді, Шымкентте әрбір айде отырған ата-ана осыны жасай алатынына көзім жетіп, мен сол жобаны қолға алдым. Шымкентте табысты ханымдар негізінен шағын және орта бизнес кәсіпорындарында білім беру және медицина объектілерін басқарады. Олар қызмет көрсету, сауда, жеңіл және тамақ өнеркәсібі салаларында қызмет етеді. Әйелдер бизнесі іскер әйелдер кеңесінің арқасында қалада кәсіпкерлік белсенді дамып келеді. Кеңестің негізгі миссиясы мүмкіндігінше көп әйелдерді бизнеске тарту. Бүгін енді 100-ден аса, 150 әйел, кәсіпкер әйелден аса бірге бір площадкада жұмыс істеп, өзіміздің пікірлерімізді қойып, көмектесін әйелдерге көмектесіп, білімен бөлісіп, наставничество. Бүгін бізде іскер әйелдер кеңесінің орталығы ашылды, кәсіпкерлік палатасының бойында. Сөйтіп олда біздің жұмыстың нәтижесі. Жыл сайын бірнеше направленияда жұмыс істейміз біз. Қарапайым әйелдерде бар. Мен өзім басында қарапай әйел болам. Сонан кейін уже предприниматель болдым. Біздің төрайымыз Архабаева Алманұран арқасындан біз бәріміз өсіп жатырмыз. Айтыңызшы, сіз немен айналысасыз жалпы? Менде тігін мектеп, үлкен тігін мектеп, 6 жыл болды тігін мектебімізге, 3000 оқушы шықты. Тігін мектептен кейін олар бәрі фабрикаға, цехқа барады, өзім цехімге барады. Айта кетейік, форум өз алаңында мемлекеттік органдардың шағын орта бизнесін, қолдау институттарының басшыларын және микро шағын және орта бизнес иелерін біріктірді. Іс-шарада әйелдер кәсіпкерлігін мемлекеттік қолдау әйелдердің аймақ экономикасын дамытудағы рөлі және табысты мансап құру мәселелері көтерілді. Шымкентте әйелдер шағын және орта бизнесті белсенді дамытып жатқан қала әкімінің орынбасары Мақсұт Исаховты атап өтті. Сіздердің форумдарыңызға мен сәттілік тілеймін. Екіншіден қала әкімі Мұрат Есенбековтің атынан сіздерге дұғай сәлем. Ол кісі сәлем айтып жатыр, өзі келу керек еді. Өкінішке орай қазір премьер-министрдің тікелей жаңағы несін совещаниесі болып отыр, соған қатысып жатыр. Бірақ мүмкін болса сіздердің выставкаларыңызды Нұралыны келіп тамашалауға уақыт болатын шығар деп мен ойлаймын. Шымкенттегі бизнес құрылымдардың 50%-ан астамын әйелдер басқарады. Әйелдер кәсіпкерлігінде қуатты әлеует бар деп есептейді бизнес форумға қатысушылар. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.